Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламыздағы ойын автоматтары халықты азғыруда. Мен өзім қанша балаларды көріп, студенттер, солағы стипендияларын бәрін құртып, зарплатасын құртып отқандар бар. Қарағанды облысының әкімі Бауыржан Әбдішев халық алдында есеп берді. Жақын арада Қарағандыда ақылды аялдама пайда болады. Қаламыздағы ірі сауда орындарында орналасқан ойын автоматтары халықты азғыруда. Бойындағы ойынға деген құмарлығын тоқтата алмағандар жалақыларын, көліктерін тіпті үйлерінде салуға кірісті. Бүгінде казинолардың орнын басқан бұл ойын автоматтары қарағандылықтардың қалтасын қағуда. Мәселенің анық-қанығын Талғат Қалиұлы тарқатсын. Қаламыздың бірқатар ірі сауда орындарындағы мына ойын автоматтары бүгін әсіресе жастар арасында үлкен сұранысқа ие. Адамдардың көбі төрт бұрыш темірге телміріп, жеңіске жету үшін бар дүние мүлкін салуға дайын. Бұның қайтарымы болғанымен құмарлыққа берілгендер оны қайтадан ойын автоматына салып 5-6 есе ұтылып жатады. Осылайша үлкендер жалақыларынан, студенттер шәкіртақыларынан айырылады екен. Алып, үйлерінен алып, там қарызға алып, зарплатадан айырылып жатыр мысалға. Бұл деген енді, конечно, казиноның бір түрі ғой. Былай айтқанда лақа тұрған ғой. Бір кішкене тиын термек береді, адамды кіргізіп алады. Сосын сол жерден таңертең кешке дейін жастарды талай көріп отырасың. Мен өзім қанша балаларды көремін, студенттер, солағы стипендияларын бәрін құртып, зарплатасын құртып жатқандар бар. Ну, автоматы игровые, это ни к чему молодежи здесь. Особенно еще в магазине. Студенты проигрывают деньги, а потом ходят голодные. Вот. Это азартные игры, ни к чему нашей молодежи. Аталған ойын автоматының тиімділігі мен пайдасын сұрамақ болған біздің түсірілім тобымызды күштеп шығарып жіберді. Сауда үйінің өкілі тіпті тілшілерді балағаттауға дейін барған. Сауда нүктелеріне келушілердің айтуынша, барынан айрылған азаматтар шу шығарып, ұрыс керіске дейін барады екен. Сөйтіп бұл жердегі адамдардың жүріп тұруына кедергі келтіретін көрінеді. Бар, ондайда кездескен. Вообще, мына лахатрон, отылдым, 60 мың бердім, 100 мың бердім дегендер естіп жатырмын. Машинасын салып жүрген деген. Иә, машинасын. Енді бұл как не ғой енді? Ойын сияқты ғой. Отылдым, сосын ақшаны әлгі үйге деген семья деген ақшаңды бәрін құртып жібересің деп қойсың тоже бет сосын отырасың анда кіргеннен кейін ол бір компьютер сияқты ғой адамды өзіне тартып алады құмарлық ойындарының ордасына айналған казинолардың барлығы жабылғанымен олардың орнын бүгінде ойын автоматтары басып отыр бір жағынан олар шаһар тұрғындарының қалтасын қақса екінші қырынан жеке кәсіпкерлерге пайда келуде Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ерін Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Бауыржан Әбдішев халық алдында есеп берді. Кеншілер мәдениет үйінде кездесу өткізген әкім онлайн режимінде 60 мың аймақ тұрғынымен пікір алмасты. Облысымызда күре жолдар жөнделіп, кәсіпорындар ашылуда. Жаңа нысандар тұрғын үйлер бой көтеруде. Алайда атқарылып жатқан істермен бірге өзекті мәселелер де жетерлік екендігін көпшіліктің қойған сұрақтарынан анық көрінді. Аймақ басшысының есеп беру жиналысында Астанадан индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев және бірнеше министрлердің орынбасарлары келді. Халықпен кездесудегі облыс әкімінің айтуынша, былтырғы жылы 5 мыңнан астам кәсіпкерлік субъектілері құрылды, 36 мың жұмыс орны сақталып, мыңдаған адам жұмыспен қамтылды. Өнеркәсіпте 1 триллион 400 миллиард теңгеге жуық өнім өндірілген, 762 мың гектарға ауыл шаруашылық дақылдар егіліп, рекордтық дәрежеде астық жиналыпты. 369 мың тонна ет, 370 мыңдай сүт өнімдері өндірілді. Бүгінгі Қазақстан Алтай мен Атырау, Арқа мен Алатаудың арасындағы алып мемлекет. Әлеуеті асқан, дәулеті тасқан, іргесі берік айбынды ел. Сондай-ақ өткен жылы құрылыс саласы бойынша 1263 нысан пайдалануға берілсе, соның арқасында мыңға жуық тұрғын баспаналы болды. Қарағанды, Балқаш, Жезқазған, Теміртау қалаларында қайтарымды қаражатқа 13 көп пәтерлі үй жөнделді. Ақбұлақ бағдарламасы бойынша 24 елді мекенде 338 шақырымға ауыз су тартылды. 200 орындық облыстық балалар ауруханасы салынуда. Ең бастысы барлық балабақшада қазақ тілі оқытылуда. Ағымдағы жылы іске қосылуы тиіс 8 білім нысанының құрылысы жүргізіледі. Сарыарқа кітапханасы 100 томдығын шығару жұмысы жалғасуда.
білім беру саласында ауқымды реформалар жүргізіліп жатыр. Жыл сайын бөлінетін қаражат көлемі де артып келеді. Біздің аумағымызда да бұл бағытта атқарылған жұмыстар аз емес. Аймақ басшысының атап өткен атқарылған жұмыстармен қатар шешілмеген түйінді түйткілдерде көпшіліктің ашу ызасын туғызған. Бір апамыздың кенші болып істеген ауру баласы баспанаға жете алмай жүрсе, екінші тұрғын пәтерін жекешелендіре алмай, құжаттарын тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына берсе де ескерусіз қалдырған. Сонымен қатар тұрғындар азық түлік бағасының өсуіне де алаңдаулы. Ремонт жасай ішінен тек сапқа достық пен ішілесем, ол кісетат, сен ешкім емессің, деп сөйлейді маған. Естіптер, бағында сен ешқандай документтің жоқ деп. Сүмендім, приватизация скоро дайын болады, мен договорын аймамен күлі әреген алым жүрті қаға жатыр. Содан бері ешкім қараған жоқ. Во-вторых, мы знаем, что рост цен на продукты питания невозможно остановить. Тұрғындардың еркіне қойса сұрақтары таусылар емес. Түрлі секторлардың халықты әр түрлі бөлшектерге бөлуі, мемлекеттік тілдің өз дәрежесінде қолданбауы, әкімшілік автопарктің салынады деген шараның әлі де болса қолға алынбауы сияқты мәселелер бір адам емес көпшілікті толғандырмай қоймайды. И прошлась вот сумма и туда дальше, прям до Ижана пешком, да? Вы знаете, я удивилась, в какой я стране, в какую я страну попала? Надписи на английском языке. Я еще чувствовала просто гордость за Казахстан. Я не захожу в эти магазины. Ахметов Серик Пугангезе, Естегерин Бартер. Муниципальный автопарк, как он называет. Сол, сұрақ қандай қалды, шешілемей. Облыс әкімінің айтуынша, нарықтық заманда ештеңе тегін орындалмайды. Тек соғыс ардагерлеріне ғана кезектен тыс тегін үй беріледі. Ал басқалар өз кезегін күтеді. Жалпы қойылған сұрақтардың бәрі ескерусіз қалмайды. Тиісті сала мамандарына тапсырма беремін және тиімді шешуге тырысамыз, деді аймақ басшысы. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Бізбен бірге болыңыздар. Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Жыл басынан бері қаламызда 91 жеке мүлік және тағы 49 қалта ұрлығы тіркелді. Қарақшылар да құрықталды. Бұл жайлы ішкі істер басқармасының жеке күзет құрамы пәтер ұжымдары бас қосқан жиналыста айтылды. Келгендер аталған фактілердің алдын алуға бағытталған бірқатар шаралар жайлы тілге тиек етті. Телеарналардағы қоңырау шалда ұтып ал деген жарнамалармен адам алдауды әдет қылып, ұялы бірліктерді ұрлау қарқын алуда. Тіпті туысқанын тұтқында құтқарам десең, ақша әкел деп әлек салатындарда тыйылар емес. Халықтың бұған сенетіні де таңғаларлық жайт. С начала 2014 года на территории города Караганды зарегистрировано 25 квалифицированных мошенничеств, из которых 17 телефонных мошенничеств, где неизвестные лица представлялись сотрудниками полиции, и 7 фактов мошенничеств, где неизвестные лица приходят к пенсионерам и, представившись работниками Караганда Жарык, Караганда Су и Энергосбыт. Тәртіп сақшылар бүгінде ішкі істер министрлігінде ұрлыққа қарсы ұзақ мерзімді бағдарламасы жұмыс жасайтынын мәлімдеді. Айтуларынша, жеке күзет құрама мен пәтер ұжымдары мәселені қоғаммен бірге қолға алуға жет. Сол үшін тұрғындармен алдын алу жұмыстары неғұрлым жиі өткізілген жөн. В настоящее время в городе Караганде совершают кражи из квартир и мошенничество под предлогом пересчета денег за потребление света или воды и тому подобное. При этом документов о принадлежности к организации социального обеспечения у них не имеется. Бүгінгі таңда қоғамдық орындар мен көліктерде де ұрлық болады. Қылмыскерлердің көбі жас жеткіншектер мен әйелдер қауымы. Полиция қызметкерлері сауда үйлері мен базарларда өте сақ жүрген абзал, дейді. Ұялы телефон мен амияныңызды көпшілікке көрсетпеген дұрыс айтуларынша. Мейрамгүл Салқынбаева, Мақсат Бейсенаев, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жақын уақытта Қарағандыда ақылды аялдама пайда болады. Пилоттық жоба арқылы іске асып отырған павильондар қаламыздың орталығында орнатылмақ.
Барлық жұмыстарға қаражат қалалық әкімшіліктен бөлінген көрінеді. Жергілікті ғазынада одан басқа миллиардтан астам ақша артығымен тұрған сыңайлы. Алдағы жылы сол қомақты сома шаһарымыздың кеміс кетігіне жаратылады екен. Қарағандының халық қалаулылары Майқұдық ықшамауданында бассейні мен дене шынықтыру сауықтыру кешенін салуды жоспарлауда. Ал футбол алаңын құру үшін жоба сметалық құжаттарды әзірлеу керек. Қала әкімінің орынбасары Ерікбек Ағатанов бөлінген қаражат шаһарымыздың әр аудандарындағы сумен қамтамасыз ету жүйелерінің жаңартылуына, ауа және кабель жүйелерінің жөнделуіне жұмсалатынын мәлімдеді. Сонымен бірге бұл ақшаға Қарағандының 80 жылдығына орайластырылған шаралардың ұйымдастырылуына кетеді айтуынша. 185 миллионов строительство ФОКа на 140 мест с бассейном в Майкудуке, 16 миллионов 480 тысяч тенге реконструкция водовода по улице Ленина, 62 миллиона 185 тысяч тенге разработка ПСД на строительство и реконструкцию инженерных сетей и футбольного манежа на 300 мест. Осындай қаламызда жақын арада ақылды аялдамалар пайда болмақ. Жаңа павильондардың ерекшелігі арнайы көрсеткіш тақтайшаларында қоғамдық транспорттарының келу уақыты көрсетіліп тұрады екен. Пилоттық жоба аясында жақында қаламыздың ортасында әрқайсысы 500 мың теңгені құрайтын 21 нысан бой көтермек. Айта кетерлігі, халық қалаулылары бұл аялдамалар арқылы қарағандылықтарды жаңбыр мен желден қалай қорғауға болатынын да ойластыруда. В центре в золотом квадрате. Давайте все-таки рассмотрим наши те основочные павильоны, которые у нас на Юго-Востоке, в Майкудуке, которые реально не спасают наших пассажиров от непогоды. Поэтому вот, то есть 500 тысяч тенге отдать на одну остановку в городе, чтобы это табло поставить, считаю просто нерациональное использование бюджетных средств. Кеншілер қаласының 80 жылдығы бір жыл бойы аталатыны баршаға мәлім. Қарағандылықтар мен қала қонақтарына мерекелік көңіл күй сыйлау үшін барлық шараларға 20 миллион теңге бөлініпті. Өз кезегінде депутаттар бюджеттен бөлінген қаражатты тиімді пайдалану қажет екенін баса айтты. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әкімшілікте баға мәселесі қайта көтерілді. Қаламыздың студенттері мен жоғары сынып оқушыларына жеңілдіктер бола ма? Жергілікті билік өкілдері жолақысының жеңілдіктерін қайта қарастырды. Айтулы отырыста халық қалаулылары қандай шешімге келді? Тақырыпта Гүлназия Мирханқызы толықтырсын. Жергілікті билік өкілдері халықты әлеуметтік қорғау мақсатында тарифке жаңа енгізулер қарастырды. Соңғы көтерілген жолақы мәселесі әлі бір шешімге келмей жатыр. Енді шенеуніктер жоғары сынып оқушылары мен студенттерге арнайы жолақы билеттерін қарастыруда. Оған қаражат қазынадан бөлінетін көрінеді. Қаламыздағы 55 мың оқушыға 323 миллион теңге керек екен. Бұл қомақты сомма оқу жылының соңына дейін жетуге тиіс. Ал әзірге оқушылардың аты-жөні жазылған жол жүру билеттерін іске асыру мәселелері талқылануда. Студентам поездки, то есть тасымалдаушылар жолақы билеттерін дайындап жатыр. Олардың қатарында жоғарғы оқу орындары және колледждердің студенттері бар. Кейін оқу орындарында іске асады. Билетке 100-ден астам адам тапсырыс берген көрінеді. Осыдан 2 жыл бұрын қоғамдық көлікте жүретін оқушы саны бір шама аз болатын. Жан-жақты талқыға түскен отырыста қалалық мәслихат депутаттары да өз ұсыныстарын ортаға салды. Бейбіт Досжанов жеке меншік оқу орындарында оқитын студенттерге сол мекеме қарастырсын, қазынаның ақшасын үнемдейік дейді. Егер оқуға төлейтін ақшаны алса, ол 160 мыңнан 400-ге дейін барады. Біз үш айға 6 мың теңгелік өтемақын айтып отырмыз. Мен жеке меншік оқу орындарында оқудың ақшасын 6 мыңға қысқартсын деп ұсынамын. Алайда депутаттың ұсынысымен әкімшіліктегілер келіспеді. Қайрат Бегімов конституциялық ережелерді сақтау үшін барлық оқушы азамат бірдей ережеде болуы тиіс дейді. Ректорам вузов, акимам области дано поручение рассмотреть возможность об чтобы облегчить студентам поездки, то есть или ведут они свои автобусы, как на примере Булашаха, или свои какие-то льготы они будут предоставлять тоже в денежном выражении. Но сегодняшнее пока остается у нас в силе, это единое пока решение. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Хапасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге ұлт өкілдері Қазақтың ұлы данышпаны өлеңдерімен сусындады. Абай оқулары байқауында бағын сынаған студенттер үш кезеңнен өтті. Қаламыздың Евней Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде өткен жарыс мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру мақсатында ұйымдастырылған. Қазақ әдебиетінің мәдениетінің бір көрінісі бола білген ақынымыздың әрбір шығармасы өзіндік қырларымен көрермен қауымға ұсынылды. Абай аудармасындағы кейіпкерлерді сомдағандардың арасында студенттер де бар.
Менің ұлтым орыс болса да, мен қазақ халқын, қазақ халқының мәдениетін, қазақ дәстүрлерін өте құрметтеймін. 14 факультеттен жиналған 13 студент ұлы кемеңгердің өлеңдерін жатқа айтып, шығармаларын да қойды. Ұлтына жанашыр, халқына қамқор бола білген Абайдың рухани әлемін бір шолып, көрермендерге насихаттады. Ұйымдастырушылар болса, бабамыздың асқақ арманы, адамзаттың бәрін сүйдеп, тіл қатқан жастардың басын қосу дейді. 2014 жылғы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан 2050 бір мақсат жолдауын насихаттау және мәңгілік ел идеясын жүзеге асыру мақсатында және де Абай шығармалары арқылы мәдениетімізге, тілімізге деген басқа этнос өкілдерін қызығушылығын арттыру. Жалпы бүгінгі сайысқа 13 факультеттің өкілдері қатысып отыр. Оның ішінде бірінші, екінші, үшінші курс студенттері. Жалпы бүгінгі өткізіп отырған сайысымыздың ең басты мақсаты тілімізге деген қызығушылығын арттырып, елбасымыз айтқандай, қазақ тілін білетін азаматтардың саны 95%-ға жеткізді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2014 жылы халыққа жолдауында мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру деген болатын. Абай шығармаларындағы патриотизмді дәріптеу мақсатында өткізілген іс-шара алдағы уақытта да өз жалғасын табады деп сенейік. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ресейден біздің өлке үшін таңсық бал түрлері келді. Алтай балының емдік қасиеті мен тіл үйірер дәмі Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлемде қымбат бағаланатыны белгілі. Сондықтан да мұнда келуші халықтың саны артып отыр. Барлық өнім жоғары сапа талаптарына сай, тұтынушылардың сұранысына ие көрінеді. Қарағандылық тәтті тұмарлар үшін ресейліктер балдың сан түрін әкелген, емдік қасиеті де жоқ емес. Жүзден аса балдың түрі ара өсіріп, бал өндіретін Шығыстан келген көрінеді. Қарағанды осы айда расменде тәттілікке бөленуде. 20-дан аса балдың түрі ара өсіріп, бал өндіретін Алтай өңірінен келген. Емдік қасиеті де жоқ емес. Балдың сан түрі көз жауын алады. Үстелде жабайы ара балы, балауыз, балқарағай, қарамұқ секілді тау гүлдерінен жиналған бал қойылыпты. Олардың әр қайсысы адам денсаулығына өте пайдалы көрінеді. Мұнда тек бал ғана емес, табиғи жемдер де қойылыпты. Жеміс-жидектерден жасалған тәттілердің дәмі тіл үйіреді. Ананас, құлпынай сияқты түрлі тосаптар дастарханыңыздың ғана сән емес, сырқатыңызға да дауа болары сөзсіз. Бір айта кететіні, бұл әселдердің еш қоспасы жоқ, табиғи. Араның сілекей безі шірнедегі қант құрамын өзгертіп, оны балға айналдырады екен. Бізді балық просто ешқандай қоспасы жоқ. Ер адамдар мен әйел кісілердің денсаулығына өте пайдалы. Мысалы, эдельвейсті сырқаттанған ер азаматтар көп алады, сұранысы жоғары. Бізде қазір тапсырыстар да өте көп. Көптің назарына ұсынылған аналық бал арасының сүті, дәрілік өсімдіктер сығындысы талай ауруларға ем. Шипасы мол балды сатып алам деушілер қатары да көп. Оның үстіне мұнда 1 кило пайдалы, бал алғандарға 2 килосы тегін көрінеді. Кімде кім дала гүлдерін сезініп тіл үйірер дәмді татқысы келсе, 45-ші ықшамауданда орналасқан Плас сауда үйіне келулеріне болады. Башқұр мен Алтай өңірінің тәттілері қаламызда 7 наурызға дейін болады. Асығыңыздар. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүзі сөйлеймін.